Балқаш тұрғындары үш күннен бері ауыз сусыз отыр. Қалада орталық құбыр жарылып, халықты әбігерге салған. Оны жөндеу жұмыстары ұзаққа созылып, 80 мыңға жуық адам су тасып ішуге мәжбүр. Мұны пайдаланған кәсіпкерлер дүкендердегі ауыз суды қымбаттатып жіберіпті. Қаладағы оқу орындары қашықтан оқуға көшкен. Ал жауаптылар жөндеу жұмыстарының қашан аяқталатынын, судың қашан берілетінін нақты айта алмай отыр. Қалада полиция көше аралап тұрғындарға су таситын көліктің су әкелгенін хабарлап жүр. Мұны ести сала жұрт жапа тармағай қолдарын адыстарын алып ұзын сонар кезекке тұрады. Уақытымыз күтумен өтеді деген көп қабатты үйдің тұрғындары не дәретханаға бара алмай, не ыдыс жуа алмай отырғандарын айтады. Тіпті қала дүкендерінде сатылатын су да көпке жетпей жатыр дейді. Судың қиындығы маған қиындық тудырып жатыр, себебі кәдімгі тұрмыстық жағдайларда қиындық келтіреді. Даже ішетін суды біз сатып алдық магазиндерден. Және де мен өзім общагада тұрамын, и вот сол общагада тоже үлкен қиындықтар береді. Мысалы кәдімгідей барып жану, иә, сондай жағынан қиын. Тамаққа ғана пайдаланды, ішуге. Ол енді қазір кешегі автоматта да қалған суды аламыз, магазиннен бір 5 литр сатып аламыз. Сонымен енді шыдаймыз. Енді бір авария бірдеңе болып жатқан шығар, оны мен естіген жоқпын. Таза суды сатып алыпыз, даже сатып алатын су да болмай қалады магазиндерде. 6 литр судың өзін мысалы бір күнге 4 бақа шығып кетеді. Ал әкімдіктегілер құбырды жөндеу кезінде қиындық туғанын айтады. Қазір апат болған жерде қазу жұмыстары жүргізіліп, техниканың көмегімен су сорылып жатыр. Диаметрі 800 мм құбырдың ысырма клапан камерасынан 300 мм іргелес құбырдың ысырмасынан ақау себебі анықталды. Қазіргі уақытта ысырманы ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жұмысты Балқаш су мекемесінің бригадасы орындауда. Жағдай қала әкімінің жеке бақылауында. Қалаға ауысу кеше шамамен кешкі сағат 6:00-да берілу керек еді. Алайда жөндеу жоспарланған уақытта аяқталмай, тұрғындар үшінші тәулік сусыз отыруға мәжбүр. Диана Сапарқызы, Дастан Шанин, Алматы телеарнасы, Қарағанды облысы.